Сәлеметсіздер ме оқушылар, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақ тілі сабағы 4-ші сынып, бөлімнің тақырыбы мамандықтар әлемі, сабақтың тақырыбы мен қалай жазушы болдым. Біріккен сөздер тақырыбын жалғастырамыз. Сабақтың мақсаты мәтіннің тақырыбы мен мазмұнының өзара сәйкестігін анықтаймын. Мәтіндегі негізгі ойды табамын, біріккен сөздердің жазылу ерекшелігін үйренемін. 35-ші жаттығу Максим Зверевтің «Мен қалай жазушы болдым» мәтінін түсініп оқы. 1903 жылы мен 8-де едім. Әкем, баламды көктемгі аңшылыққа апарам дегенде шешемнің көзі шарасынан шықты. Сонда қос ат жеккен арбаның лайсаң батпаққа, көпшегінен кіріп келе жатқанын ұмытпаппын. Табиғатпен қоян қолтық келгенім, тасыған су жиегіндегі көгалда қарсы алған таңым жадымда өшпестей болып қалыпты. Үйге келген соң жаңағы сапарымды жазғым келді. Үлкен сызықты дәптерге тұңғыш рет әңгіме жазып әкеме көрсеттім. Менің емле қателерімді көргенде әкем жағасын ұстап қызыл қарындашпен түзете бастады. Арада бірнеше жыл өтті. Жазды күні тал түсте иісі аңқыған пішен маясының төбесіне шықтым. Тұс-тұстан құстар сайрайды. Өз көзіммен көргенімді жазсам қайтеді деген құштарлық ерікке қоймады. Бір өшіріп, бір жаздым. Қате қаптап жүрген. Қателерімді түзеп, жазғанымды әдемілеп көшірдім. Содан кейін әкеме көрсеттім. Ол кісі оқып шықты да көзілдірігінің үстінен маған таңдана қарады. Мен ғалым, зоолог болсам да жазсам-ау деген құмарлығым бәсеңдеген жоқ. Бүгін міне балалар, менің табиғат жайында жазған 120 кітабым бар. Менің кішкентай оқырмандарым, оқудан, үйренуден жалықпаңдар. Одырған Мұзафар Әлімбай. Мәтіндегі негізгі ой мен тақырыптың не туралы екенін анықтаңдар балалар. Мәтіндегі негізгі ой мен тақырып бала Максимнің оқуға деген, табиғатқа деген құштарлығы жазушылыққа бет бұрды. Мәтіннің соңғы бөлігіне ат қой. Қойған атың негізгі ойдың қысқаша атауы екенін дәлелде. Балалар, мәтін Максим Зверевтің жазушы болуына бет бұрған туралы айтылып отыр. Мәтіннің соңғы бөлігін Максим қалым зоолог деп қойсақ болады. Мәтіннен біріккен сөзі бар сөйлемді тауып жаз. Мәтіндегі біріккен сөздер ол жазды күні көзілдірік. Мәтінде біріккен сөзі бар сөйлем жазды күні тал түсте иісі аңқыған пішен маясының төбесіне шықтым. Ол кісі оқып шықты да көзілдірігінің үстінен маған таңдана қарады. Бұл жерде жазды күні және көзілдірік сөздері екі түбір сөздің бірігу арқылы жазылып тұр. 36-шы жаттығу мәтінге қатысты парталасының пікірін білу үшін сұрақтар құрастыр. Сұраққа жауап беруге дайындал. Біз 35-шы жаттығу бойынша балалар сұрақтар дайындаймыз. Бала Максимнің қай қасиеті оны жазушылыққа әкелді? Жазушылыққа құштарлығы қай кезде басталды? 120 кітабы не жайында жазылған? 37-ші жаттығу жазушы болу үшін қажетті қадамдарды мәтінге сүйеніп толықтырып жаз. Ең алдымен болашақ жазушы көп оқуы үйренуі керек. Екіншісі, болашақ жазушыда жазуға деген құштарлық болуы керек. Үшіншісі, болашақ жазушыда табандылық болуы керек. Төртіншісі, болашақ жазушы еңбек қор болуы керек. Өте жақсы, жарайсындар. 38-ші жаттығу берілген біріккен сөзді пайдаланып, сурет бойынша сөйлемдер құрап жаз. Жүсіпбек Аймауытов қазақтың көрнекті жазушысы, оның Ақбілек деген кітабы бар. Жүсіпбек айтылуы Жүсіпбек, жазылуы Жүсіпбек.
Жүсіп және бек деген сөздерден құралған біріккен сөз. 39-шы жаттығу, шығармашылық үзіліс. Біріккен сөздер кестесін толықтырып айт. Біріккен сөздер адам аттары: қазанғап, айгүл, ақылбек. Жер су атаулары: баянауыл, ақсу, қызылсай. Аң құс атаулары: қосаяқ, тасбақа, көкқұтан. Ойын атаулары: тоғыз құмалақ, алты бақан, ақсүйек. Балалар, бұлар екі түбірдің бірігу арқылы жасалып, бір ғана сұрақтарға жауап береді. Балалар, видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.